Ал өткен сенбі күні Атлант мұхитында пайда болған Лаура тропикалық дауылы Доминикан Республикасы мен Гаитиге соғып ойран салды. Дүлей жел алдымен Гаитиді басып өтіп, табиғи апаттан 5 адам қаза тапты. Опат болғандардың арасында 10 жасар қыз бар. Дауыл кезінде үйге құлаған тал басып қалған. Қазір елде құтқару шараларымен бірге инфрақұрылым мен жолдарды қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Ал Доминикан Республикасында Лаура дауылынан 3 адам қаза тауып, 1000-нан аса тұрғын эвакуацияланды. Ұйтқыған жел талдар мен бағаналарды сындырып, 200-ден астам үй бүлінген. 1 миллионнан астам тұрғын жарықсыз қалды. Көптеген елді мекенді дауылмен бірге келген жауыннан су басқан. Бұл елде құтқару шаралар жүргізіліп жатыр, жапа шеккендерге көмек көрсетілді. Дауыл тұрып, жаңбыр жауып, ақыр аяғы өзендер тасып, қаланы лезде су басты. Жергілікті билік өңірдегі өзендерді бақылап отырмыз. Тасып кетпеу үшін біраз жұмыс атқарамыз деп уәде беріп келбеді. Енді не болды? Міне қараңыздар, үйімізді су алды, күйімізді көріп тұрсыздар. Ал Гаити мен Доминиканды ойрандаған дүлей жел енді Куба мен Ақшқа қарай бет алған. Екі мемлекетте де қауіпсіздік шаралар күшейтіліп жатыр. Кубаның шығыс жағалауындағы төтенше жағдай қызметтері жоғары әзірлік жағдайына келтірілген. Дауыл алдымен осы өңірге, содан кейін елдің қалған аймағын басып өтеді деген болжам бар. Ал Ақштың Луизиана штатындағы бірқатар мекеннен адамдарды эвакуациялау басталды.